Assalamu alaikum, kurmetti körermendir. Bu ağıldağı ağayın bağdarlaması. Biz Rayınbek Audanı Tekes ağılına keldik. Bu ağıldın tınıs tirşiligimen birge tanısayık. Bizben birge bolıñızdar. Міне, ауылға да кірдік. Ауыл тамаша екен. Енді бетпердеміз тағып алайық. Жалпы Текес ауылы Қытай менен шекаралас жатқан ауыл. 720-дай түтін, 5600-дей адам бар екен бұл жерде. Негізгі шаруашылықтары, мал шаруашылығы, сонымен қатар картоппен де айналысады екен. Ақсақал жүрген, ақсақалмен амандасайық бірінші. Assalamu alaikum ata, halıngız qalay? Wa alaikum assalam. Rahmatullah ke barakatuh. Hoş geldin balam. Hoş gördük. Ауылдағы ағайын бағдарламасы. Қалай денсаулықтарыңыз? Мал жан аман ба? Жақсы аман есеміз. Аха. Сіз осы ауылдықсыз, осы тұрғылықты? Иә, иә. Аха. Ата, ауылдың тарихын қысқаша айта кетсеңіз. Айтайын балам. Аха, неге Текес деп аталды бұл? Бұл Текес. Текес өзені ағып жатыр мына өзің. Жолда Текес өзенінің басып өткен шығарсың. Аха. Текес деген сөздің өзі маңғыл сөзі ғой. Батыс жақ деген мағына береді. Текес өзені ғана сонау сырт жайлауының бер жағындағы Қаракөлден басын алып, содан 420 километрдей жаңағы іле басына келеді, іле басына. Одан Қытайға, шекарадан ары Қытайға өт, Қытайдан ары 220 километр. Бізде 200 километр біздің жерімізде. Тек Текес өзені ғана шығысқа қарай ағады ғой. Басқа өзендермен салыстырғанда. Басқа өзендер керісінше жаңағы шығыстан батысқа қарайды. Текес деген батыс жақ деген мағынаны береді балам. Қытайға өтіп, Қас, Күнес өзендерін қосып алып, одан қайтадан шығысқа қарай ағып, барып жаңағы. Ең соңында жаңа Балқаш көліне қосылады ғой. Айналып кеп. Иә, айналып. Тағы да 300-400 километр ағады ғой. Қай жылдан бері Текес деп аталып келе жатыр ауылдың аты? Өзің білесің. 1861 жылы крепасын ойлық праваны жойғаннан кейін Жетісу өлкесін отарлау басталды ғой. General Колпаковскийдің тұсында. Содан міне General Колпаковский бүкіл Жетісу өлкесін отарлап, қазақтардың жерін тартып алып, сонау ішкі Ресейден, Украинадан, орыс-украин помещиктерін, ауқатты помещиктерді, орыс-қазақ әскерлерін біздің Жетісу өлкесіне, соның ішінде Нарынқол, Кеген ауданының жеріне қоныстандырды. Көнекөз қария, мен саған айтайын, бүкіл облыста, ауданда, республикада ірі қызмет жасаған Алпысбаев Айтақын, осы Текестің тумасы. Алпысбаев Айтақының туыстары қазір осы Текес ауылында тұрады, Алпысбаевтар әулеті. Сол Алпысбаев Айтақын ағамынан алған естелік бойынша мен мұражайды жабыттан езді алғам. Текес қыстағының негізі 1896-1916 жылдардың арасында сонау ішкі Ресейден, Украинадан патша үкіметінің жаңағы зорлығымен осы жерге орыс-украин ауқатты орыс-украин помещиктерін әкеліп Текеске, Нарынқолға, Саржазға, Қақпаққа, Өрнекке қоныстандырған ғой. Қазақтардың жерін тартып алып, қазақтары ойдан жазық жерден тауға көшірген ғой. Біздің әкешілеріміз, туған туысқандарымыз бәрі жаңа тауға кетуге мәжбүр болған. Ол кезде Текестің орны қалың ши екен. Текес 1896 жылдары Текесті ол кезде орыстар Текес деп атамаған. Красный Яр деп атаған. Красный Яр. Текестің ол кездегі аты Красный Яр. Текестің орны қалың ши екен. Бірақ Текестің артықшылығы сол саздау жер. Суға жақын, құдық қазған ғой ол кезде. Қазіргідей жағдайда әр құдық қазып су шығарып алған орыстар. Текесте небәрі 2,5 көше болған. Жақсы ата, үлкен рахмет сізге. Жақсы айналайын. Ал енді ісіңізді мен жалғастыра берейін ары қарай. Келіңіз.
Sodan ata. Kirkeste canağı. Ne yerde can yeni kirket bugün kezinde. Dal hazır men mına ardagerlerge arnalgan eskertişke keldim. Alında adamlar tur eken. Aul azamattarı koydum. Amandasıp aytayın. Assalamu aleyküm. Kaldarınız kalay. Ден саулыктарыңыз калай? Жетсу арнасынан ауылдагы агайын багдарламасы. Кош келипсиз. Рахмет. Э? Не иштеп турушуңар? Мына эскерткичти жөндөөдөн өткөзгөн, сону жөндөөнү калай жакшы сакал жасам деп кеп. Мына балдар менен көрүп турганбыз. Мен ауыл ана аталарынын тизимин издеп турган деп турмун ғой. Ким боласыздар? Мен осы ауылдын аким боламын. Оо. Онда сиз менен сөйлөсөйк, аңгемелесек. Kalay den sağlıklarınız, ауылдағы ағайын аман ба? Ауылдағы ағайынның қалақ болы қалай? Енді қалақ болын сұрай кетсеңіз, бұл ауылдағы, аудандағы ең үлкен ауылдарың бір болған соң, өздерің көргендегідей, берденді жағдай да жақсы. Ол жағдайдың жақсы болу себебі, осы біздің ауыл үлкен жаңағы тоғ жолдың торабында орналасқан. Өлеңгейін жаңағы бізде үлкен шаруашылықтың қалды. Шаруашылық болғандықтан сол шаруашылықтың есебінен осы жерде 3000 гектар бізде суармал жер бар. Осы суармал жерді игеруде осы ауылдың халқының бәрін игеріп, сөрге шөбін егіп, картошысын егіп, астығын бидайын егіп, сөрден үлкен өнім алғаннан кейін ауылдың жағдайы өте жақсы деп айтуға болады. 5600-дай халық тұрады, 700-дай түтін тұрады. Енді соның бәрі түгел болмаса да бір 70%, 80% жұмыспен қамтылған, бәрін шаруа қожалықтары бар. Әрқайсысы өзінің ісімен айналысып жатқан жағдай бар қазіргі уақытта. Енді ауылда биыл өте жақсы мемлекеттік бағдарламамен ауылымыздың 70% көшесін асфальттеп берді. Мына жаңа тікес ауыл деген көшемізге жақсы екі көшеге жаңағы көше жарығын орнатып берді. Келешекте де жақсы осы мемлекет бағдарламаларының арқасында осы ауылды көркейтіп гүлдендіруіміз ойдамыз. Енді осы ауылдың кішкене бір проблемасы бар. Бізде енді облыс көлемінде нарынқолдың картобын мақтайды. Нарынқолдың картобысы бүкіл Алматы шулайды. Сол нарынқолдың картобының отаны осы Текестеп айтуға болады. Кезінде Қазақстан бойынша жылына бір жылда 12 мың, 13 мың тонна жаңағы картоп өндірген уақыттар болды бір ғана шаруашылықтың. Сол шаруашылықтың қалдығы мен сол шаруашылықтың жаңағы әлі жалғастырып кеткен азаматтар бар. Биыл көлемінде ауылымызға 780 гектарға картоп егілді. Жақсы үлкен өнім алды. Бірақ сол өнімді біз шикізат ретінде арзан баға сатып жатырмыз. Егер соны біз арғаты өңдеп сататын болсақ, біз одан да ауылдың әл-ауқаты жақсылары жақсы пайда табар едік. Сондықтан осы ауылға осы картоптың өнімін өңдеп шығаратын айтқанда мысалы енді қазіргі айтып жүрміз чипси заводтарын мини жаңағы завод болса деген ойдамыз. Сонымен бірге енді бізде мынау халық бәрі мал бағады ғой. Оның үстіне сиыр бағады. Бір үйде 4-5 сиыр шығады. Соның үстін бір жерге өткізіп, халық қарапайым халық ашып табайын десе, соны қабылдайтын орын жоқ. Бізге енді осы сүт қабылдайтын, сүтті жаңағы арғаттай өңдейтін жақсы сүт комбинаттар керек. Су мәселесі? Ауылдағы су мәселесі бізде болған емес. Бізде өте жақсы су құбыры салынды. Бізден Совет одағының кезінде де бір құбыр болды, ол ескірген соң осыдан 10 жыл бұрын жақсы су құбырын салып, қазір ауылда суға тапшылық жоқ. Жалпы халықтың тұрмыс тіршілігі мен жақсы деңгейде деп айта аламын. Сіздерде бұрындары картоппен өте танымал болған ауыл екенін білеміз. Сол картопты сақтайтын орын бар ма әлі күнге дейін? Құдайға шүкір осы біздегі сол кездегі картоптың қоймалары қазір сіздерге көрсетемін. Әлі де сол кезде қандай толып тұрса, картоп қоймасы қазір де сондай толып тұр бізде. Ал енді сіздерге осы біздің сол қоймамыз, ауыл таныстырайық, ауылдың жақсы-жақсы жерлерін көрсетейін. Биылғы біздің жаңағы көшелердің асфальттерін көрсетейін. Біздің ауылға міне 70-80 жыл осы Текес ауылы болса да, міне алғаш асфальт төсегенде халық өте қуанышты жағдайда. Жүріңіздер, сол сіздерге жаңағы картоп сақтайтын орындарды көрсетейін. Жүріңіз.
Кезінде мына қоймада қызу жұмыс жүріп жататын мына картошка қоймасында. Қазір қалай екен? Ішіндегі ағайындармен танысайық, көрейік. Halınız kalay. Jaqsa. Ben sağlıklarınız kalay. Jaqsa, aman esen özleriniz. Ya, sizlerinizge bereke versin. Aytqanınız kelsin, rahmet. Kartoshka sorttap otursizlar. Ya, sortirovka da. Sezon kezi sorttap jatırmız. O sezon kezinde isteysizler. Ya, sezon kezinde isteymiz. Kança waqt boladı mınau sorttap waqtı? Endi adamın sanına qaray, kartoshkanın irligine qaray. Kartoshka jaqsa biyıl mine. Önüm jaqsı çıktı. Önüm jaqsı çıktı. Bugün günün özünde mine kançama tonna kartoshka sorttap tastadık. 5-6 ayıl adam. 5-6 awlarınız? İyi, 5-6 awlarımız. Tañerten kançadan keşke kançaga? 8'den tañerten keşke 6'ga deyin jumıs. Jaqsı, rahmet sizlerge. Aha, sağ bolıñız. Mına jerde tazalaw prosesi jürüp jatır eken. Ana jaqtan Yüzgen kartoshkanı mına aparatka tüsödü. Odan keyin barıp kartoshkalar bulay ötet. Tokumdarın mına teleşkiga tüsüredi eken. Özleriniz körgendek, her jerge bölüp-bölüp koygan. Bir jerine tukumdık, bir jerine jaramsızın, bir jerge satılatındarın jiynayt. Sizlerinizge bereke bersin. Rahmet. Jalpı mına kartoshkanın tukumun kança jılda bir awıstırıp turasızlar? Negizi 3-4 jıldın içinde awıstırıp turat. Bizdin jaña Tukuma kelgenimizge 2 yıl oldu. Bizim memleket tarafından 2 yıl burun hakimçiliktin koldawımen, hakimnin koldawımen Galandiyadan 2 türlü jaña tukum alıp kelgen. Ataulary kanday bularning? Santa jäne Agria degen 2 tukum. Sol tukumdı kazir egip men dep sol tukumdı egip atırmız. Osı 2 yıl burun Bultar, Biyel, osu tozu memleketin koldawımen, hakimşiliktin koldawımen SPK Jetsu arkalı teknika bazasını jañarttık. Biraz teknika aldık, traktorlar aldık, kombayn aldık, kazatın, egetin, sajalkalar aldık. Söyüp biraz teknika bazasını jañartıp aldık. Енді қанша жылына қанша гектар егесіздер? Жылына енді орташа айтқанда бір 100 гектардың көлеміндей болады. 100 гектарды егіп отырамыз. Болашақта енді мына картопты өңдейтін өздеріңізде ойларыңыз бар ма? Жеке. Бұйыртса. Енді мына картошка болған соң бұда да көптеген отходтар болады. Негізі сондай крахмал заводын ашсақ деген ой бар. Осы ауылдан Ауылдан, осы районнан. Себебі бізде картоп бірінші өнім. Бәрі көп, әр агарот, әр ауыл тұрғындары бәрі картоппен айналысады. Сондықтан осы жақта тиімді болар еді, бір крахмал заводын ашсақ деген. Армандарыңыз, ойлаған істеріңіз іске аса берсін. Өнімдеріңіз мол болсын, жылдан жылға жаңарып, үлкен бір шаруашылық қожайыны болыңыз өзіңіз. Айтқаныңыз келсін. Рахмет, сау болыңыздар. Ал мына біздің ауданымыздың, ауылымыздың, облысымыздың мақтанышы өнер мектебі. Бұл мектеп құрылғалы да 40 жылдан аса уақыт болды. Сондықтан сіздерге осы мектепті таныстырғым келеді. Тамаша өн, а? А, деме, қандай керемет. Әнді. Қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Ауыл аймақ аман есен ба? Қазіргі жағдайға байланысты істеп жатсыздар ма? Жақты режимде бізде 12 түрлі мамандық бойынша мұғалімдер оқытады. 80 бала биылғы жылы 1-ші класқа келді. Сол 80 баланы әр ұстазда бір-бір екі-екіден 1-ші класс оқушылары бар. Және бізде 1-ші 2-ші сыныптың оқушылары штаттық режимде оқиды. Осыған байланысты 22 ұстаз 251 оқушыны оқытамыз. Ақ толқын фольклорлық халық ансамблі.
Демек, сіздер осылардың барлығы мүшелері. Ансамбльдің мүшелері ұстаздардан құрылған. 12 ұстаз осы ансамбльдің көшін бастап, барлық уақытта осы Райымбек ауданының өнерінің көш басында тұр. Еңбектеріңіз жана берсін, сіздер де керемет үлкен атақтарға ие бола беріңіздер. Енді тағы қандай күй орындаймыз? Сүгірдің күйі болсын деп орындайды. Сүгірдің күйі болсын деп. Үйде темірден түйетін ұста кісі тұрады екен. Танысайық, шеберханасын көрейік. Ассалому алейкум. Уәлейкум салам. Қалыңыз қалай? Жақсы. Ауылдағы ағайын бағдарламасы. Аха. Не істеп жатсыз ата? Мынау сүкөбі соғып жатырмын. Bunu жаңағы сипырдың стропилерлерді бекітетін соған қолданамын бұныңдары. Басқа қандай дүниелер жасайсыз? Енді жаңағы келген адамдардың неменеге мұқтаж соған заказ береді, соны жасаймын. Жаңағы шоферларға монтировка керек, лом керек деген сияқты. Солардың бәрін ұстап соғып беремін. Мынау үйгөзі жаңағы қалақ керек, қышқаш керек дейді қазаққа. Е, соның бәрін соғып берем. Мына көрікті өзіңіз қолыңызбен жасадыңыз? Қолдан жасадым. Әкеңіз, мен соғып көрейінші аты. Қолыңыз үйді тұрған ба? Е, қорықпаңыз аты. Мен де ұстам. Қалағым бар ғой дейді мұнда. Ха? Қалағым бар ғой. Ой, мынау кішкентай аяқ болып, ыңғайсыз болып тұр ғой мынау. Ұстағышыңыз? Ұстағышыңыз, иә. Ұсталық деген бізде жоқ қой қайдағы ұсталық аты. Мынаны тағы да қыздырамыз ба? Бағынбағанын қыздырып жіберемін. Осыны қолыммен ұстағаным дұрыс ау осы. Темірыңіз құйып қалмасын мен қолымнан. Осы қолың тегі мықты ғой. Жаспыз ғой. Мынаны мында салайық та. Міне. Түзелді ма? Болады ғой. Тіп түріп жасауға да болады ғой. Қолдан келе ме екен? Келеді екен. Дегенмен қасыңызға жұмыс қаласыз ба? Көмекке кетіңізші маған. Барайын. Жақсы аға. Рахмет сізге. Үлкен балға ұрып берсең деген айбет. Танысқаныма қуаныштымын. Қолыңыз қуат берсін. Жасайтын дүниелеріңіз көп болсын, тапсырысыңыз көп болсын. Ата-ана сыртта тұрған кіргенде байқап қалдым. Ескі көлік тұр. ГАЗ-52 ма мынау? Один. Один? ГАЗ-51. Өзіңіздікі ғой? Өзімдікі. Жүріп тұр ма? Иә, соны тұрғызып жасап, ары бері мініп тұрмын ғой. Мына шөп тасимын, мынау. Сол ғой, жұмыстарда. Жүріп тұр қазір. Тұр. Ал жарайды апа, жақсы. Сау болыңыздар. Құдай қолыңызға қуат берсін. Сізге сәт. Міне, құрметті көрермендер, өздері де ескінің адамдары. Таңның атысынан күннің батысына дейін тыным таппай жұмыс жасайды. Өздерінің тыным таппай жұмыс жасағанымен қоймай, міне, мынандай соғыстан кейін шыққан ГАЗ-51 деген машинені әлі күнге дейін жүргізіп, бар шаруасын осы көлікпен бітіреді. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Қалайсыңдар?
Tasbülük emes bunun электр ата бар. Сақ аман есен. Саудаларыңызға береке берсін. Қалай саудаңыз таде? Жақсы, жақсы болады. Болады, жақсы. Мә, мынаны қараңыз. Ауылдық жерде мындай бұйымдар сатып жатыр татеміз. Демек, ауылдың жағдайы жақсы. Жақсы, жақсы. Мынаны қараңыз. Мына жерде телефон. Өзіңіз әкеп сатып жатырсыз ғой? Иә, иә. Өзім қаладан алып келемін. Жағдайын жасау ғой сіздің бәріңіз. Иә, ауылдың еліне әкеліп сату. Жоқ, іздемесін, алысқа бармасын дегеніміз ғой. Ауылдан. Қанша болды айналыс болса, осы тек осы азық-түлік емес. Азық-түлік емес, осы сақ-түйек заттар, иә. 5-6 жыл болды мен айналысқалы. Болады енді жақсы, ауылдың халқы алады, береді. Телефонды да алады? Алады, телефонды да алады. Сіз не іздеп тұрсыз? Бұл кісі бір күміс іздепеген екен. Құдалыққа барайын деп жатсыз ба? Иә. Осы жерден бірден тапсырыс бересіз құдалыққа. Бұл үйленіп отыр ма, қыз ба? Немере? Қыз. А, қызды ұзатайын деп жатыр. Бұл? Бұл ғой. Құдалықта қазір болмайды ғой. Болмайды, енді қайтеміз. Алдын ала дайындық. Карантин бірде саса, аяқ астынан барып қалсам ба деген. Сізге тапсырыстар бере ме сонда? Иә, береді. Мен алып келемін, алады. Аман болыңыздар. Ұлыңыз тезірек үйленсін енді, апа. Жақсы ал. Міне, құрметті көрермендер, тек азық-түлікті ғана сатып емес, ұсақ-түйек заттар, киім-кешек сатып, өз шаруасын дөңгелетіп, ауылға өзіндік үлестерін қосып жатыр екен. Ассалаумағалейкем, қалдарыңыз қалай? Уағалейкем ассалам. Жақсы, аман есен. Шаруаларыңыз қалай болды? Жақсы, құдай деп. Не шаруамен айналысасыздар? Ешкімге қол алақанымыз жайып отырғанымыз жоқ. Жермен айланысамыз, картошка себеміз, астық себеміз, малмен айланысамыз. Денсаулығыңыз бәрі жақсы ма? Жақсы ма, мәні бәрі. Мен өзім шаруамен айланысам. А, сіз де шаруамен айналысасыз? Мен шаруамен айналысам. Мен сол шаруаның жаңағы сүтін, етін біз сонан неге жеткізгенше жарты құны кетеді. Сол өзіміздің ауылда жаңағы сондай ет өңдейтін, сүт өңдейтін нелер болса деген тілегіміз бар. Үмітімізді үзбейік. Сіздердің тілектеріңізді Алла берсе болашақта орындалар жатар. Елбасымыз, президентіміз айтты ғой. Әр ауылда өзіндік шағын бизнестері болады, зауыттар салынады деп. Сондықтан үміттеріңізді үзбеңіздер, аман болыңыздар. Мына пандемиядан да аман болыңыздар. Дендеріңіз сау болсын. Тек шаруаларыңыз дөңгелетіп аман есен жүре беріңіздер. Ал жақсы ал. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Ауыл деген жақсы ғой, керемет. Әсіресе кешкі тұрым мал келетін уақытта, жаздың күндері, осындай күздің күндері малдың иісі аңқып тұрады. Сол иіс бала күнді еске түсіреді. Ассалаумағалейкум аға. Ассалам жігіттер. Қалыңыз қалай? Жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Ауылдағы ағайын аман ба? Ауылдағы ағайын аман. Мал шаруашылығымен айналысып жатырмыз. Мал келді ме? Мал бар ма үйде? Бар. 50-дей сиыр бар. 30 жылқы бар. Көрсек бола ма? Көрсек болады. Көріңіз ата, көрейік. Көріңіз. Міне, құрметті көрермендер, ауылдық жерде тұрып, осыншама мал ұстаудың өзі, осынша малға қараудың өзі еңбек. Енді мынау қарап тұрсам, өзіміздің сиыр екен, асылдандыру жағы қолға аласыз ба? Асылдандыруға бұқа алдық. Ангус деген бұқа. Қайсы, мында бар ма? Қай жерде тұрады? Айдақпа шығар қарай. Ішіне кіріп көрейікші, ата. Мемлекеттің бағдарламасы бойынша алдық. Бұл несімен ерекше, асыл болғанда? Бұның ет шаруашылығына пайдаланды. Мұрамырын ет деді ғой. Еті тығыз. Еті тығыз. Бір бұқа қанша килограмм болады сонда сойған? Бұлардың міне кегенде өсіріп жатыр. 600 сиырлары бар. Кеген шаруашылығында өсіріп жатыр. Бұқаның салмағы 800-900 несіне 5 жасар бұқа салған келеді екен. Кәдімгі тірі салмағы 500-ге дейін бара ма салмағы? Иә, иә. Ой, ой. Мына бір ай бір жыл шайлық бұзау ғой. Мынау қазір бұзау ма? Мына бұзау бір жыл шай болған мына бұзау ғой. Әлі 1,5 жасқа толған жоқ. Ал мына өзіміздікілер міне мына 1,5 жасар ғой. Енді сіз мына шаруашылықты қазір қолға алып отырсыз. Келешекке қандай жоспар құрып отырсыз? Келешекте мына әке шешеміздің енді өсіріп өңдіп берген малын ары қарай өсіру болашақта. Осы мал шаруашылығымен кетіп барды, осы әке шешеміз осы малмен бағып, осы қағып өсірді. Осы әке шешем еңбегі соны ары қарай өсіру біздікі міндет. Қалыңыз қалай апа?
Jaygan kurtum mınav mene. Jay osu sıyırlardan. Sıyırlardan jasap osunu satamız mı? Oo, mene. Mına bugünkü jasagan kurtum. Mına osu mınağa keptirem. Mına bugünkü gana mı? Ya, mene, mene. Mına aslında var eken. Ol, mene, mene, mına şurden. Rımçık bar. Аңыз бар, қазір үйден кеп тамақ ішінде. Қайда барасың? Тамақ ішіп бірақ кетпейсің. Ой, рахмет, апа. Ой, тамақ деген дайын тұр. Ой, ештеңе жоқ, бір сағатқа ештеңе қылмай. Жүр. Қанша сиырды сауып отырсыз қазір? Мен 20 сиыр сауам, қолмен сауам. Өзіңіз ғана. Өзім, ана келін бала үшеуміз сауамыз. Үшеулеріңіз. Атаң бағып келеді. Таңғы қаншада тұрасыздар? 5-те тұрамыз. Таңғы 5-тен қанша уақыт сауасыздар 20 сиыр? Енді 3 сағаттай сауамыз. 3 сағат. 5, 6, 8-ге таман шығады. 8-ге таман 7-ге жай. Дегеннен кейін Кейінен кейін қайтадан кешкісін сауамыз. Тағы да үш сағат. Тағынан, иә. Міне, Текес ауылынан да шықтық. Ауыз біршілігі жарасқан шаруаларын домалатқан халық екенін көрдік. Ауыл әрқашанда алтын бесік. Осы алтын бесігімізден қол үзбей құрметті ағайындар, келесі сіздің ауылыңызда жолыққанша сау саламатта болыңыздар.